Қайрат Боранбаев мұнай кен орнын, газ таратушы компанияны және құбыр шығару мен мұнай газ жабдықтарын жөндеу зауытын мемлекетке тапсырды. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі хабарлады. Құны 9 миллиард теңге болатын сервисный центр газ турбо ремонт жауапкершілік шектеулі серіктестігі мұнай газ жабдықтарын өндіру және жөндеу зауыты мемлекет меншігіне өтеді. Кәсіпорында 740 адам жұмыс істейді. Қазіргі таңда агенттік қылмыстық жолмен оның ішінде шетелден алынған активтерді іздеу және қайтару бойынша жұмыстарын жалғастырып жатыр. Қаражамба северный кен орны мемлекет меншігіне өтті. Оның өндірістік параметрлері құны 35,4 миллиард теңге болатын 2,6 миллион тонна мұнай және 13,2 миллион текше метр газ бар 143 ұңғыма. Боранбаев сондай-ақ тауарлық газы тасымалдаумен және сатумен айналысатын Азия Газ Чунжа газ таратушы компаниясын мемлекет меншігіне берді. Компанияның нарықтық құны 14 миллиард теңгеге жуық.